Армысыздар, армысыздар, құрметті хоккей сүйер қауым, Қазспорт телеарнасының тікелей эфирінде шайбалы хоккей жолдасық кездесу Қазақстан құрама командасы Латвия Финляндияда өтетін әлем чемпионатына дайындығын жүргізіп жатыр. Сол дайындық жоспарына сәйкес бүгін Оңтүстік Корея құрамасына қарсы екінші кездесуді өткізбек. Бүгінгі матчты сіздермен бірге тамашалайтын комментаторлар мен Жігер Асберген және де менің әріптесім Александр Олейник. Өткен бірінші ойында Қазақстан құрама командасы сенімді жеңісіне қол жеткізген еді. Бір өкініштісі, біз сол кездесуде артық құрамда ойнап жүрген сәтте қарсыластың қақпасына жиі шайба соға алмадық. Бүгін мүмкін сол ойыннан біздің бапкерлер құрама қорытынды жасап, біздің команданың артық құрамдағы ойынын мүлдем басқаша жүргізетін шығар. Оны алдағы үш кезең бойы біздермен бірге тамашалайтын боламыз. Шабуылда Кирилл Советский 84, Абай Маңғыспаев 23, Алихан Асетов 96. Төртінші қорғаушылар жұбы. Тағы да Байяркин, Орехов, Орехов. Қарамай пас бере салған еді, бірақ бұл жерде қазір біз қарсылас команданың 19-шы нөмірде хоккейшісін байқадық. Және де шайба қазір Корея ойыншыларында. Өте жақсы мүмкіндік оларда. Және бұл жерде шайба Шестаковта. Қақпаның арғы бетінен пас шығарылған болатын. Міне тағы да осы ойын сәтін көрудеміз. Жақсы қысым, прессинг. Соның арқасында қазір біздің қақпаға қарай қауіпті соққы жасалған еді. Ал одан кейін келеді Гайтамиров. Сол құрамда Корея. Алихан Асетовтың пасы. Жақсы пас шығарған еді Алихан. Хороший пас, да. Бірен-саран ойыншылардың бірі шығар. Осы әр кездесуін өзінің қойын дәптеріне жазады. Ұлттық құрамамен өнер көрсетсе қара сиямен жазады. Ал тұрақты чемпионаттағы ойындарды көк сиямен жазады деген сияқты, сонда өзінің дәстүрі бар. Хотя зря чадал. Вот еще один шанс. Бросок ближний, шайба все-таки заваливается. Как мне кажется, могут сейчас поехать посмотреть. Я шайба, ойын таяғы жоғары көтеріліп, қауіпті ойын алды ма, жоқ па? Қазір оны бүгінгі кездесудің төрешілері Тимур Морев пен Владимир Сослов қазір көреді. Да. Бейне қайталаудың көмегіне жүгініп отыр. Ал біз қазір осы шабуылды тағы бір мәрте көруге мүмкіндік алып отырмыз. Батырлан Мұратовтың соққысы. Ты знаешь, мне кажется, если бы Амирбеков не касался бы шайбы, она бы туда, по-моему, все равно залетела. Ну, как мне кажется. Қазір мына жерден қарап көрелік. Жоқ. Иә. Сонымен шайба есепке алынды. Алихан Өмірбеков бұл шайбаның авторы. Осылайша біз бірден нөл есебімен алда келе жатырмыз. Қазір ойыншылар жақсылап тұрып ашылулары керек. Міне ашылған болатын. Және де қазір Батырлан Мұратов қарсыластың аймағында. Мұратовтың басы! Мұхаметовтың шайбасы! Красота! Просто, знаешь, от начала и до конца. Самый первый пас из-за ворот Нургалиева. Подставление в касание. Екінші шайбаны да осы үштік ұйымдастырып отыр. Вторая смена подряд. Иә. Міне тағы да осы ойын сәтін көрудеміз. Батырлан Мұратов әдемі пас. Және де Максим Мұхаметовтың шайбасы. Ты знаешь, я посмотрел, ну вот, вход в зону сейчас, даже если вспомнить, передача в среднюю, подставление и вход в зону, да? Это вот как у Михайлиса было в «Намаде». Вышла шайба. И 3 в 2 сейчас контратака сборной Кореи может получиться, но тут центральный нападающий корейской сборной не увидел этот эпизод. Бояркин весь низ перекрывал, поэтому поспокойнее. А здесь момент. И вот вам, пожалуйста, первая шайба сборной Кореи. Бір шайбаға Корея ойыншылары лайықты ойнатты деп айтсақ қателеспейміз. Өйткені бірінші кезеңде де мүмкіндіктері болған, екінші кезеңде де Корея ойыншылары жиі-жиі шабуылдаған еді. Сондықтан да кездейсоқтық емес бұл шайба. Диджей на арене-то тоже подготовился к шайбам сборной Кореи? Кей-поп? Yeah. Міне тағы да осы ойын сәтін көрудеміз. Бұл жерде біздің хоккейші Олховтың аяғына тиіп көдіме шайба тура. Там еще и рикошет такой. 22-ші нөмірде хоккейшіге келген болатын. Және де ол бос бұрышқа дәл соққы жасай алды. Ремарев. Шайба біздің ойыншыларда қалған. Көк жолаққа пас береді. Бұл жерде Орехов бар. Бекетаев пас күткен болатын. Әділ Бекетаевтың соққысы шайба қақпады.
Мне кажется, он с большим удовольствием хотел сделать это вчера, но вчера по расписанию игры не было. Адиль Бекетаев. Хороший плотный бросок. Мне тогда осы ойын сәті Валерий Ореховтың пасы және де жақсы соққы. Бірден жасалған соққы және де Мэтью Далтон бұл соққыны қайтара алмады. Приятно, что вторую игру подряд снова защитники напоминают о себе. Бұл жолы Корея ойыншысы шайбаға елгетті және де ойынан тұқалған сияқты. Шайбаға тиюге болмайды. Корея хоккейшілеріне шығып кету керек. Через ближнего дальше Рымарев. Эффектно сейчас уходит от силового. Муратов разворачивается, подключает снова Бутенко. Тот бросает и забивает. Муратов. Вот вторая попытка значительно лучше у Данила Бутенко прошла. Батырла Муратов там шиши нәтижелі пас. Біздің төрт шайбаның үшеуіне Батырлан араласқан болады. А могло бы быть 4 результативные передачи, если бы Михаил Рахманов попал в ближнюю 9. Данил Бутенко. Екі шайбаны екі қорғаушы соғып отырғанын айтуымыз керек. Вот знаешь, за такие моменты и любишь и ценишь товарищеские матчи. Что есть возможность посмотреть на ребят, которые ты видишь в национальном чемпионате, но вот на международном уровне не так часто их можно встретить. Вот, пожалуйста, игра. Асетов. Пас, жәнде соққы. Шайба мне осы шақпаға кіріп отыр. Алихан Асетовтың еңбегі деп айтсақ еш қателеспейміз. Но тут нужно сказать, что и Абай Мангизбаев-то тоже принял хорошую роль. В плане того, что вдвоем прессинг хороший создали и вывели Рахманова на этот бросок. Галмамбет Алиевтің ойыншыларды алмастыруы өз нәтижесін беріп отыр. Рахманов қазір осы үштікке алмасқан болатын. Я знаешь, о чем подумал? Что может быть это не перестановка? Может быть, это Рахманова в третье звено перевели из-за того, что он не успел накрыть нападающего, когда тот забивал. Мүмкін. Абай Маңғызбаев, одан кейін Алихан Асетов, және де шайба соққан Михаил Рахманов. Но в любом случае, все, что не делается, все к лучшему. Если это тренерская перестановка... Нурғалиев, Бутенко, Муратов, Мухаметов. Және де қақпаға қарай соққы. Шайба міне. Хорошо. Қақпаға кіріп отыр. Абай Маңғызбаевтың мұзайдынан қуылғанын Корея ойыншылары жақсы пайдалана алды. Итак, по реакции Никиты Бояркина. Он прям сильно расстроен. Давайте смотреть повтор. Ну, во-первых, диагональ классная прошла. Я думаю, расстроен Бояркин в первую очередь не тем, что передача прошла, а тем, что он вроде бы как мог эту шайбу зафиксировать и поймать. Словно все на паузу были поставлены, смотрели друг на друга. Кто шайбой? Старченко. Роман Старченко. На вытянутых руках. Будет удаление сейчас. Булит соққысы белгіленген болатын. Роман Старченко қарсы ереже бұзылған еді. Ты видел когда-нибудь комментаторов, которые не хотели бы булит, а хотели 2 минуты большинства? Вот мы душнилы, да? Роман Старченко, Мэтью Далтон. Ну тут так шевердың аты шевер, спокойно, да, издевательски. Фактически... Приехал вплотную к Далтону, да, и вот так вот, причем уже зряче смотрел на нее и понимал, что будет делать. Вот. Советский, Михайлиске пас, Михайлис, как ваш мембет певет, сокка. Житый ехал. Так и хочется сказать под копирку. Советский, один пас, Никита Михайлис, один шайба. Семь, два, 2:15 играть. Мне тогда осы ойын сәті Савицкийдің шығарып берген пасы. Никита Михайлис көп жолақтың бойында шайбаны алды. Және де осылайша Мэтью Далтонның қақпасына дәл соққы жасады. Никита Михайлис.
на синюю, еще шире. Может быть, мог сейчас Нургалиев и сам бросать. Закрыл синюю линию, здорово. Еще одна передача, Мухаметов, касание. И начали ковырять, и заковыряли. Умербеков. Дубль. Алихан Умербеков, Ека. Шайба соғыр бүгінгі матчта. Как тебе поперечные передачи? Мухаметов пен Батырлан Мұратовтың орындауындағы, я болса пастар өтіп жатыр. Алихан мне екінші шайбасын соқты. Про хоккей лигасы эти передачи все уже, по-моему, знают наизусть. Нет, так, да, вот свой инсайты. Алихан Умербеков бірінші шайбаны соққан, сегізінші шайбаны қазір соғы отыр. Думаешь, последняя будет? Әлі 43 секунд уақыт бар, бірақ... Алихан Умербековтың шайбасы. Төрт. Сарченко, нет, не сумел под коньками отдать. Две секунды. Бекетаев. Вот, Адиль мог, наверное, и сам бросать, но решил сыграть на партнера. Булеттер көреміз қазір. 10 шайб. 10 шайб. Достаточно много, но, в принципе, для товарищеского матча, наверное, вполне нормально. Ну что, мы вспоминаем моменты всей игры, пока... А, это просто силовые мы вспоминаем. Можно сказать, мы вспоминаем нарезку Алихана Асетова по сегодняшней игре. Хватало с одной и с другой стороны. Тут и Рымареву доставалось. Ну и здесь, как говорится, Алихан Асетов впереди планеты всей, да? Біз екі ойында қарсыластың қақпасына 13 шайба соқтық. Екі рет біздің қақпаға нәтижелі соққы жасалған. Корея командасымен болған жолдастық кездесулер осылайша міне аяқталып отыр. Жігер Азберген, Александр Олейник, келесі жолы кездескенше аман сау болайық.